мынандай қызық, ол баланы жаңағы балалар үйіне әкеп өткізіп кетті. Содан кейін Разиға апайымыз Қуангүлді асырап алды. Енді ол бала туралы ақпарат неге жасырылды? Неге оның шын жаңағы қазір ғылыми тілмен айтқанда биологиялық ата-анасы туралы ақпарат неге айтылмайған? Ол жаңағы көрші қыз айтпаса, мүмкін өмір бақиыда білмей кетуі мүмкін. Сіз ол жағынан хабардар емессіз бе? Білмейсіз. Жоқ. Жақсы, біз содан кейін осы алғашқы хабардан кейін іздеу жұмыстарын бастадық. Одан бері біраз уақыт өтті, тоқтатпай біздің журналистер сұрау салып әр жерге. Сөйтіп келе-келе бір ақпараттың ұшы шықты. Сөйтсек, мына жарық дүниеде Қуангүлдің анасы, туған анасы бар екен. Материалға назар аударсақ. Анам қобалжып тұрмын, бір жағынан анам тапқаныма қуаныштымын, қуанып тұрмын мен бір жағынан. Тапқанда әлі 100% таптық деп айтпай ақ қояйық. Барып кездесіп көреміз. Кішкене қобалжуыңызды біз де түсініп тұрмыз. Бізге де оңай соғып тұрған жоқ енді. Неше жылдан кейін сізді кездестіру. Енді ол кісімен мүлдем біз телефон арқылы да хабарласпадық. Арнайы енді осы адресін тауып келіп отырмыз. Енді ол кісінің адресі қазір аты жөні қалай деп біліп жүрсіз? Қалай? Фамилиясы несі, не деп естідіңіз жаңа бірінші? Сариева Рышан Қожахметовна. Біз жинаған енді мәліметтер бойынша ол кісі Сариева деген фамилиясын ауыстырып жіберген екен, күйеуінің тегіне өткен ғой. Ол жерге бірден қуантамыз деп апарғанда ол кісі бізді қалай қабылдайды? Бақыттың бастауы шығар балаларыңыз үшін. Тегіңізді білесіз. Барып көрейік енді. Тәуекел етеміз бе? Аға сәлеметсіз бе? Королева көшесі осы жақтан ба? Королева. Тілеймін енді. Бәрі сәтті өтсе екен. Қобалжып тұрсыз ба? Үйде болса екен, енді болса екен. Міне, Рышан апайымыз дәл осы үйде тұрады екен. 14-ші үйде бірінші пәтерде тұратыны анықталды, бірақ ол кісі дәл қазір жұмыста дейді. Балабақшада қызмет атқарады екен. Сойқа барып жолып көрейік. Іздеп барып едік үйіне, бірақ үйінде болмай шықты. Әлі де болса бұл жерде біздің күмәніміз болды. Сол кісі ма, жоқ әлде басқа ма? Сондықтан біз кішкене осы мәселеге қатысты заңгерден де бір сұрақтарымыз бар еді, соны сұрап алсақ. Мынау баланы асырап алған ата-ана сол асырап алған баланың аты жөнін тегін өзгертуге құқылы ма? Құқылы. Заңды тұрғыдан құқылы. Аты жөнін, жаңа туған жылын, айын күнінде ауыстыруға құқысы бар. Жақсы, енді жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, Қуангүлдің анасын үйіне іздеп барып едік, үйінде болмай шықты. Сосын енді балабақшада жұмыс істейді деген ақпаратты естігеннен кейін сол жаққа бардық. Енді көрейік. Расымен де сол Қуангүлдің анасы ма? Ана деген ауырғанда дәрің, ана деген ең жақсы бір әнің, ана деген ауырғада шыдайды, ана деген өміріңнің шырайы деп Қуангүл апайымыздың анасы міне балабақшаға да іздеп келіп тұрмыз. Қуангүл апай қуана ма? Әлде өмірі әлде іздеумен қайғырумен өте ма? Бұл жерде емес пе екен? Бір нәрсе, мен келіп едік біз жұмыстармен сізге. Сіз Рая апайсыз ғой? Шын атыңыз Рышан апай. Бір жақсы жаңалықпен келіп тұр едік сізге апай. Бір жаңалықпен келіп тұр едік сізге. Сізді бір анасын іздейтін қыз туралы. Анасын іздеді, неше уақыт қиналды. Мамаңыз мойындады ма деймін? Қателік қой кезінде бір. Мойындады ма? Есімі оның қазіргі аты Қуангүл. Жеріңізбен қазір шығайын. Сөйтейік апай. Өзіңізбен жеке сөйлесіп. Кіріп кетті. Үздіктірмей енді көрсетіңіздерші. Құрдайын, не күтіңізді? Өзінайды. Так, чего? Ну, ты не один человек, не знаю, кроме мужа. Ох, сжила, то еле лет.
Амангүл. Мен сені дружили, а потом меня бросил. Роддомнан алып, общежитие. Сіз студент болдыңыз, е? Студент болғаныңыз сол кезде. Студент болмай. Когда беременна была, папа приезжал, а она нет. Келмей, знать не хочу, видеть не хочу, деді оны. Маған да жылап тұр ғой. Ауру, она недоразве, деді. И не знаю, я тогда боялась его, молодая, не соображала ничего. Еще енем это қатты кісі болған. Она еще жива. И так я молча. Всю жизнь судой, да, черпи. Не могла голову поднять, не могла. Не да, могла. Слушай, сам этаж. Сам этаж. Сын был отрыв. Нет. Сын бар ғой, анаңызға күнтал ауыр сөз айтып. Йо, айтпаймыз, сенге жүрмеймін. Айтсаңыз ол кісі қазір қашан қайта кезі жерде келді ма? Сабыр етіңіз, а? Жылап тұр, өмір бақи, мен осы нәрседен өмір бақи. Күтумен келетін. Сабыр етіп, қой. Сабыр етіп, қой. Неужели менің мамасыз болды? Ой, мама, тайыма. Неужели мен сізді қақты алдым? Кешіреді, апай, сабыр етіңіз. Кешіреді. Малютка называть это пита. Я каждый с ним ходила, с мужем. А у кого с ним маки мими сходил? У Аки Мухайского. Мне осындай біз іздестірген кісі расымен де осы Қуангүлдің анасы болып шықты. Олай болса, біз ортаға көп тостырмай Қуангүлді шақырайық тағы, бүкіл мән-жайды өзінің аузынан естейік. Қуангүл, қош келдіңіз, көрлетіңіз.